Сәлем, достар! Сіздермен болған Жұлдызай Тока Ворлд арнасы. Достар, бұл бізде «Қарапайым отбасының» екінші бөлімі. Сіздерге осы сериал ұнап жатыр деген ойдамын. Ұнаса, менің еңбегімді бағалап, лайктарыңызды басып, подписканы басып, колокольчик кетіңіздер. Мен сіздерді қатты жақсы көремін. Мені қолдап жүргендеріңізге өте көп-көп рахмет айтамын. Ал ендеше менімен бірге болыңыздар. Сериалымызды бастаймыз. Кеттік. Уже кеш батып жатыр ғой. Тез күн бататын бопты, иә? Иә, соны айтамын. Қызым, неге жемей отырсың? Иә, иә, әке, жеймін ғой. Менің жақсы көретін пирогым ғой. Панкейк пе бұл? Иә, иә, панкейкпен, яғни пирог жасағам ғой. Тәтті болыпты, маған қатты ұнады. Ас болсын, қызым, сен үшін істеймін ғой. Маған розовый түс қатты ұнайды. Дәмді болыпты. Сізге көп-көп рахмет, анашым. Оқасы жоқ, саған ұнағанына қатты қуанамын. Жарайды, қызым, ас болсын. Және де менің жақсы жаңалығым бар. Қазір қонақ бөлмеге келіңдер, сол кезде айтамын. Жарайды. Ендеше кеттім. Әпке, не болды? Сосын мені әпке деме дедім ғой, өзімнің атым бар. Жарайды, Айша. Не болды, айтшы тезірек, саған ренжіп қалғанмын. Енді кешірші, енді сен менің нервыма тидің ғой. Қойшы, болды, тағы ұрыс бастағым кеп тұрған жоқ. Айтшы. Әке былай айтты: «Қонақ бөлмеге жиналыңдар, бір нәрсе айтамын», – деді. Онсыз да қонақ бөлмеде отырмын ғой. Енді диванға барайық та. Ой, жарайды, жүр. Барлықтарың жиналдыңдар ма? Иә, иә, әке, жиналдық. Айша, неге тұрып тұрсың? Отырсай диванға. Жоқ, отырмаймын, тезірек айтыңызшы. Жарайды. Мен ертең сендерді аквапаркке апарамын. Шынымен бе, әке? Иә, енді бассейнге түсейік дегендей. Ура, әке! Ертең қыдырамыз. Ура, аквапаркке бармағалы көп болды ғой. Иә, шынымен де. Онда қазір заттарыңды жинай беріңдер. Ертең сағат 11-лерде үйден шығып кетеміз. Иә. Жарайды, онда мен кеттім. Ура! Жарайды, онда мен де заттарымды жинай берейін. Давайте, ендеше заттарымды салайын, дайындап қойдым. Мынау менің бетіме крем, әйтпесе бетім қарайып кетеді. Неше түрлі крем алып алдым ғой. Мынау SPF және де маскам. Ой, бұл да маскам сыймайды ғой. Жарайды. Басқа жерге сала саламын. Және де осындай полотенце, және де купальнигім, и потом ауыстыратын киім, и тарағым, и потом болды. Мына маскам қайқа саламын енді? Жарайды, мен дайынмын. Мынау менің заттарым. Мынау менің қуыршағым. Әдемі, иә? Мен бұны тастамаймын ғой. Так, бұны қазір салмай тұрайын, әйтпесе езіліп кетер. Және де осындай купальнигім әдемі, маған қатты ұнайды. Мынау менің ауыстыратын киімім, өте әдемі. Және де мынау тарақ, бұны салмай тұрайын. Полотенцемді салып алайын. Және де тарақ, и осындай, и потом крем, және де мынау менің аюым. Мә, дайын болдым. Тез дайын болдым ғой. Осы жерге қоя салайын. Болды. Қыздарым, тұрыңдар, таң атты, аквапаркке барамыз. Ұмытып кеткен жоқсыңдар ма? Тұра қойыңдаршы. Қайырлы таң, анашым! Қайырлы таң, Айша, тұра ғой. Қайырлы таң! Кәнекей, жуынып, киімдерлеріңді ауыстырып келіңдер. Және де мен боянуым керек, сосын барамын. Не істейсің сен боянуды? Соны айтам, боянбай ақ қойсаңшы. Неге маған тиісе бересіңдер? Мен өзім білемін ғой, қойыңдаршы. Ту, мам, неге ол осындай қыз? Енді солай, енді әр мінезі бар ғой әр адамның. Жарайды, анашым, онда мен кеттім, жуына берейін. Иә, мен де таңғы ас жасай берейін. Ту, неге маған тиісе береді екен, а? Нервім кетеді. Өзім білем ғой, боянбаймын ба, боянамын ба, енді мен үлкен қызбын ғой. Қай цвет жақсам болады екен? Қоңыр цвет жағайын и жанына ақ цвет жағып жіберемін. И вот так, и ақ цветті алайын, осылай жағып жіберейін. Вау, көзім әдемі болып тұр ғой. Так, бұны болдым, мына жерге қоя салайын и мынаны мына жерге қоя салайын, кейін жинаймын. Еще пудра. Мә, пудра бетті ағартады ғой. И вот так, менің бетім онсыз да аппақ қой, қарайтқым кеп тұрған жоқ. Так, бетім қараймаса екен. Мынаны осылай жағайын и болды. Мынаны осылай сала салайын. И қай цвет жақсам болады екен? Қоңыр или розовый? Жарайды, розовый жаға салайын. Енді құп қоңыр болып болғым келіп жатқан жоқ. Так, вот так, а, әдемі болып тұрмын, маған қатты ұнап тұр. Және де үстіме духиімді сеуіп алайын. Вот так, и бетіме осыны сеуіп алайын, и болды. Мен бүгін осыны киіп барамын, өте әдемі болып тұрмын ғой. Шашымды өрейін бе? Қойшы, осылай бара берейінші, өте әдемі болып тұрмын ғой.